Сәлеметсіңдер ме балалар? Қайырлы таң. Қалдарыңыз қалай? Бізде бүгін 20-шы желтоқсан, аптаның жексенбі күні. Далада ауа райы жылы. Біз бүгінгі сабақта 90-дық жиынтық бағалауға дайындаламыз. Сегодня, ребята, мы с вами подготовимся к Сочу. У вас будут два текста. На основе этих двух текстов у вас будут различные задания. Дома внимательно, пожалуйста, прочитайте текст. Мәтінді оқы және тыңда. Сәлем. Привет. Менің атым Арман. Меня зовут Арман. Мен 2-ші сыныпта оқимын. Я учусь во 2 классе. Менің сүйікті пәндерім математика және ағылшын тілі. Мои любимые предметы – математика и английский язык. Математика сабағы сандарды және санауды үйретеді. Урок математики учит цифрам и считать. Ағылшын тілі ағылшынша сөйлесуге үйретеді. Урок английского языка учит говорить по-английски. Мен сабақты жақсы оқимын. Я хорошо учусь. Бұл мәтін бойынша сендерде тест жұмысы болады. На основе этого текста у вас будет тест. В тесте будет лишь один правильный вариант ответа. Оқылым мәтіні. Балақай мен Карлсон дос. Малыш и Карлсон друзья. Карлсон шатырда тұрады. Карлсон живет на крыше. Балақайдың күшігі бар. У малыша есть щенок. Карлсон тосапты жақсы көреді. Карлсон любит варенье. Балақай мейірімді, адал, жақсы бала. Малыш добрый, честный, хороший мальчик. Ал Карлсон әзілқой, өзін өте жақсы көретін кейіпкер. А Карлсон юморист, очень любящий себя персонаж. Оқылым мәтінінің бойынша да сендерде тест жұмысы болады. Тест жұмысында тек қана бір нұсқа дұрыс. Балақай мен Карлсон мәтінінің бойынша тапсырмасы болады. Яғни, мәтін бойынша сұрақтарға жауап жазу керек. На основе текста про малыша и Карлсона у вас будет письменное задание. На все вопросы нужно будет отвечать полный ответ. Бірінші сұрақ. Карлсон қайда тұрады? Где живет Карлсон? За место слова «қайда», «где» вы должны подставить, где же живет Карлсон. Сонда сендердің жауаптарыңыз Карлсон шатырда тұрады. Екінші сұрақ. Карлсон нені жақсы көреді? Что же любит Карлсон? Үшінші сұрақ. Балақай қандай? Какой малыш? Опишите его. Карлсон қандай? Какой Карлсон? Балақайдың досы кім? Назовите друга малыша. Сендердің үй жұмыстарыңыз. Екі мәтінді мұқият тыңдап, тест нұсқасына дайындалу.